Өзгеде ақпараттар, полиция қызметкері болу тек қана мамандық емес. Бұл еңбек демалысында жүріп, ұрыларды қолға түсірген аға сержант Дархан Тұрсыновтың пікірі. Оның сөзінше жылдам шешім қабылдап әрекет ету, жағдайға нақты баға беру кез келген полиция қызметкерінің бойында болу тиіс қажет. Сақшы Нұрсұлтан қаласында да көлік тонағандарды ізін суытпай құрықтаған. Нұрсұлтан қаласы көпқабатты үйлердің ауласы. Кешкі уақыт. Дархан Тұрсынов көмек сұраған дауысты естиді. Сөйтсе, автокөлікке ұры түскен. Аға сержант ойланбастан баугеспелердің ізіне түсіп, біреуін қолға түсіреді. Кейін оны әріптестеріне тапсырады. Дархан тәжірибелі маман. Қазір ол жол патрульдік полициясының қызметкері. Әріптестері арасында ерекше құрметке ие. Дархан әріптесімді көптен білем. 2006 жылдан бастап жұмыс істеп келе жатыр. Сол уже 10 жылдан асып кетті. Екеуміз істеп жатқанымызға 4 жыл болды. Жұмысын жақсы білет, жұмысын сүйет деп айтуға болады. Тәжірибелі ақыл кеңестерін беріп тұрады. Үлгілі адам айтын. Дархан Тұрсынов республикалық маңыздағы жолдағы тәртіпке жауапты. Жылдамдықты межеден асырып, өзгелерге қауіп төндірген талай есерді тәубесіне түсірген. Водитель автомашины не Шевроле. За гостями 61. Право примите, остановитесь. Не то, что как бы только профессия. Это смысл жизни. Полиция қызметкері болу бұл тек мамандық емес, өмірлік ұстаным деп білемін. Қызметте болсақ та, жұмыстан тыс уақытта да заңның сақталуына, қоғамдық қауіпсіздікке көңіл бөлеміз. Мен демалыста жүрсем де, егер заң бұзушылықты көрсем, айыптың ұстауға әрекет етемін, немесе алдын алуға тырысам. Адамдарға көмектесу де біздің міндет. Бүгінде Ақмола облысында 2500-нан астам полиция қызметкері бар. Олардың қатарында Дархан сияқты жұмысына жауапты, сертіне берік полицейлер аз емес. Соңғы жылдары ерекше көзге түскен 10-нан астам тәртіп сақшысы мемлекеттік наградаға лайық деп танылған. Ермек Елберген, Данияр Жұмағұлов, Қазақстан ұлттық телеарнасы, Ақмола облысынан.